Бүгін облыстық жомарт жүрек сыйлығы лауреаттарын марапаттау рәсімі өтті. Айта кетейік, лауреаттыққа лайықтыларды қоғам белсенділері мен әртүрлі сала өкілдерінен құралған облыстық комиссия анықтаған болатын. Урмасар Тулепов, Роза Иманова, Динара Эшатова, Мархабат Асанова, Асхат Байдаулетов. Олар түрлі сала өкілдері, ал оларды біріктірген қасиет елдік мүдде. Осы бестік құрам бүгін жомарт жүрек байқауында топ жарғандар ретінде төрден орын алды. Дәл осы азаматтар коронавирус дерті өршіп тұрған сәтте халықтың қамы үшін халық қадірінше көмек беріп, материалдық демеушілік жасап, астын сызбайтар нәрсе адамгершілік құндылығын паш етті. Патриот деп дәл осы азаматтарды айтуға болады. Патриотты біз іздейміз ғой, патриотты. Міне, патриот деген осындай болды. Неге біз билбордтар шығармаймыз? Неге көрсетпейміз? Вот Қармақшыдан мысалы, ой, билборд. Қазалда сіздің билбордыңыз. Қызылордада міне келіңіз. Бұл құрметті азаматтар. Ойланайықшы осында сұрақ. Қаймағы бұзылмаған қазақы өңірдің үрдіс ғұрпы бүгінде осылай тамырлай түсуде. Үлкенге сәлем, қуантқанға сүйінші, соғымнан сыбаға, егіннен кеусен, малдан көгіндік, сәбиге көрімдік, жетімге қол қайыр, сағынғанға сәлемдеме беріп, дәстүр салтын саф алтындай сақтаған сыр елінің азаматтары соған дәлел. Осы бір номинацияға еге болайын деп, болмаса бір марапатқа еге болайын деп жасамайды адам қызметті. Дегенмен де осы біздің еңбегімізді еліп, бүгін марапат беріп жатыр, үлкен рахмет айтам. Енді біздің істеген қызметіміз елге, әркімнің қолындағы бар мүмкіндігі болғанша, елге көмектесу керек, осы қиын жағдай болып жатты кеше. Сол пандемияның уақытында, өте ауыр кезеңде біз біраз құрылысшылар бірігіп, қалалық ауруханаға көмек ретінде осындай аппарат алып бердік, тынысалу аппаратын. Бұл тек қана менің ғана жетістігім емес, бұл біздің қорымыздың мүшелерінің, қорымыздың еріктілерінің, қорымыздың демеушілерінің және мен достарымның жетістігі деп санаймын. Жаңа нәрсе емес, ол бұрынғы жасаған біздің қазағымыздың салт-дәстүрін қалыптан қалыпқа келтіру деп есептеймін. Еңбек ұжымдарының жетекшілері бірінші кезекте адами капиталды дамытуға басымдық беретінін осы басқосуда баса айтты. Сондай-ақ басқосуда барша сырбойылықтарға үндеу жарияланды. Біз алақаны ашық, көңілі дархан, нағыз патриот меценаттарды рухани жаңғыру идеясы аясында мәдени, гуманистік құндылықтарды дәріптеуге және оны қолдауға шақырамыз. Айнұр Тоңшпаева, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.